Жамбыл облысында жабайы бұғы ауылға кіріп кетті. Ақпарат Экспресс сайтында шықты. Сенбейсің бе? Міне видео. Олень бежит, олень, олень, бана, не мынау. Ста, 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 низне ста. Бейне жазбаны сол жердің тұрғындары Newscore платформасына жіберген. Ол Жамбыл облысында түсірілген. Нақтырақ айтсақ, Байзақ ауданы, Красная Звезда ауылы. Түз жануары ауылға қалай кіріп кеткен, белгісіз. Ауыл ішінде бір сол жердің тұрғыны сынды емін еркін жүгіріп жүр. Алдарынан шыққан адамдарды көрген бұғы жылдамдықты барынша қосып, тіпті адамның үстінен секіріп өтті. Мүмкін, ол Сониктің фанаты шығар сірә. Врубаю максималку. Оба! Ең қызығы — ауыл тұрғындарының реакциясы. Қолдарына ағаш ұстап, жануарды қуа жөнелді. Қорыққаннан ба, әлде бұғыны ұстап, азық бергісі келді ме, белгісіз. Не болса да,